портының әлеуеті қандай, тарихы тереңде жатқан әлемдегі теңіз порттары қайсы, портты дамытуда Қазақстанға не жетіспейді. Толығырақ транзитті Қазақстан хабарының бүгінгі санында. Теңіздің жағасында орналасқан және теңізбен шектеспейтін елдер бар. Біріншісі теңіз инфрақұрылымын тиімді пайдаланып, дамудың даңғыл жолына түскендер. Ал екіншілерінің әлеуметтік экономикалық дамуы мен бәсекеге қабілеттілігі төмен деген түсінік бар. Дегенмен олар қол қусырып қарап отырған жоқ. Ілгерілеудің ілкімді жолдарын іздеп әлек. Әлемде теңізден оқша орналасқан 48 ел бар. Оның 32-сі дамушы. Олар дүниежүзілік сауда айналымының шамамен 90% құрайтын теңіз саудасының мүмкіндіктерінен қағылып отыр. Су көлігі арзан, әрі жылдам транспорт түрі. Сондықтан одан қазынаға құйылатын қаржы көлемі де қомақты. Мысалы, өткен жылы Қара теңізбен шектесетін жағалауы бар Украинаның теңіз порттарынан түскен табыс 1,7 миллиард долларды құраған. Ал литвалық Клайпеда порты мемлекетке 28 миллион еуро әкелген. Ол Балтық теңізіндегі негізгі әрі тұрақты дамушы порттардың бірі. Количество годовой перевал составило более 40 миллионов тонн. Жылдық тиеп түсіру көлемі 40 миллион тоннадан астам, тіпті 50 миллион тоннаға дейін жетеді. Егер өз елінен үнемі жүк ағымын қамтамасыз ететін Ресей порттарын айтпағанда, бұл Балтық теңізіндегі ең үлкен порт болып есептеледі. Бүгінде қарқынды дамып келеді. Біз жағалау аумағын үнемі тереңдетіп отырамыз. Ол көлемді кемелердің портқа ыңғайлы тұрақтап, компанияларға жүктерді көбірек тиеуге мүмкіндік береді. Компанияның өзі жүйелермен қайта тие үрдісін автоматты түрде дамытады. Бұл Панамакс үлгісіндегі кемелерден тәулік ішінде 200 мың контейнерді тиеп түсіруге мүмкіндік береді. Кеме келеді, бірден кетеді. Менің ойымша осыдан ақ біздің порттың әлеуетін байқауға болады. Клайпеда порты жүк айналымы бойынша Балтық елдер арасындағы көшбасшы айлақ. Өткен жылы оның қаржылық көрсеткіші 2017 жылмен салыстырғанда 7,9%-ға өскен. Порт кірісі 2018 жылы 63,74 миллион евроны құраған. Ал биылғы жылы қаңтар-шілде аралығындағы жүк айналымы 28 миллион тоннаға жуықтаған. Және осы аралықта портқа 3900 кеме кірген. Так как Литва имеет свой собственный порт и прямой выход на Литваның солтүстік Атлант жағалауына тікелей шығатын өз порты бар. Тиісінше жүктер әлемінің барлық елінен келеді. Яғни, америкалықтар тауарларды Америкаға және Америкадан Скандинавия елдері арқылы белсенді түрде жібереді. Сонымен қатар біздің портқа өте үлкен кемелер келеді. Кемелердің кіріп шығатын форватер жолы ұзартылды. Австралиядан 200 мың контейнер келді. Қазір біз сондай кемелерді қабылдауды үйрендік. Кемедегі жүктің бір түн ішінде тиеп түсірілген кезі де болды. Яғни кеме түсте келсе, келесі күні таңертең кетеді. На следующий день утром они ушли. Порттардың дамуы мен олардың қызмет көрсетуі жайында егжей-тегжейлі зерттеу жүргізіп жүрген мамандар бар. Соның бірі Айсұлу Молдабекова. Ол жас кезінде Германияның Еуропалық жобалау орталығында тәжірибеден өтіп қайтқан. Теңіз порттарында жүзеге асырылып жатқан цифрландыру жұмыстарымен танысқан. Айтуынша, Еуропа елдері автоматтандыруды әлдеқашан жұмыс процесіне енгізсе, Балтық елдері бұл бағытта талмай еңбек етіп келеді. Көбіне Германияда да үлкен Гамбург сияқты үлкен теңіз порттарында цифрландыру деңгейі жоғарыда, ал Балтық теңізі бойындағы Балтия порттарында енді басталып келуінде енгізілуде. Бірақ ол жақтағы менің таңғалғаным сол Балтия порттарына цифрландыруды енгізу бағытында жұмысты, мысалы, біздің тілмен айтқанда жергілікті әкімшілік, ғылым, институт барлығы бірлесіп бір жоба жасайды. Яғни ол жерде бір белгілі бір нәтижені тәжірибеге портқа енгізу үшін оған ғылымның күші, институттардың күші және технологиялық парктердің, технологиялық ұйымдардың күші жұмылдырылады. Демек, шетел тәжірибесіне сүйенсек, олар жүйелі түрде жұмыс істейді. Барлығы бір арнаға тоғысқан. Ғылыми институт пен жергілікті әкімшілік жан-жақты зерттеу жүргізеді. Еуропадағыдай цифрландырудың озық үлгілері енгізіле қоймаса да, Балтық елдері бұл бағытта ауқымды жұмыстар атқарып келеді. Цифровизация – это очень важный момент в нашей стране. Цифрландыру біздің елімізде де маңызды бағыттардың бірі. Жаңа 5G желісін дамыту негізгі аспектілердің бірі болып табылады.
ол барлық орталықты байланыстыруға мүмкіндік береді. Сондай-ақ экономиканың жаңа деңгейін құруға ықпалын тигізеді. Осы бағытта жұмыс істеп жатырмыз. Келесі бағыт – автокөлік жолдарындағы цифрландыру. Via Baltica бағытында жұмыстарды бастап кеттік. Бұл қомақты инвестиция әкелетіні сөзсіз. Бүгінге дейін елімізде көліктік логистика саласын дамытуға жеткілікті қаражат бөлініп келеді. Мыңдаған шақырым жол салынып, транспорттық нысандар пайдалануға берілді. Ауқымды істер атқарылды. Дегенмен салынған жол бойында көрсетілетін қызмет, порттардағы ұйымдастыру сервисі барысында кемшіліктер бар, дейді мамандар. Мысалы, Айсұлу Молдабекова Қорғастың логистикалық зонасына бағалау жүргізген, яғни құрғақ порттың тұтынушылары қандай баға беретінін анықтаған. Нәтижесінде олар нысанның инфрақұрылымдық тұсын жоғары бағалаған, ал жаңа технологияларды енгізу жөнінде біраз кемшіліктің барын байқаған. Цифрлық технологияларды енгізу, индустрия 4.0 технологияларын енгізу, мысалы GPS-пен бақылау, сол сияқты немесе порттағы қызметтердің барлығын көріп отыратын бір интегрированный ортақ бір алаң болса, дейді. Яғни ол ақпараттық алаң болу керек. Сол ақпараттық алаңнан Қытайдан келген жүктің қалай жүкті түсіріледі портта, одан ол қалай Европаға немесе Орталық Азияға жөнелтіледі, соның барлығы көрініп отыратын ақпараттық алаң система, сондай жүйе болса, дейді. Қазақстандағы ең ірі порттардың бірі Ақтау теңіз порты. Ол шығыс пен батыстағы, солтүстік пен оңтүстіктегі елдер арасында жүк тасымалын қамтамасыз ете алады. Халықаралық көлік дәлізінің маңызды бөлігі жүк тасымалының дамуына ықпал етіп отыр. Көршілес елдердегі көлік дәлізімен салыстырғанда бүгінде Ақтау портының бәсекеге қабілеттілігі айтарлықтай жоғары. Қазіргі күні порт арқылы Иран, Ресей, Әзербайжан мемлекеттеріне түрлі транзиттік жүктер тасымалданады. Порттың өткізу әлеуеті жылына 3 миллион тонна. Сондай-ақ Қазақстанның көліктік логистикалық жүйесінің маңызды түйіні құрық порты. Ол тәуелсіз Қазақстан тарихында ашылған тұңғыш кемежай. Аталмыш порт арқылы биыл 2,5 миллион тонна жүк тасымалдау жоспарланып отыр. Яғни өткен жылмен салыстырғанда 1 миллион тоннаға артық. Үш жыл бұрын іске қосылған еліміздегі екінші теңіз порты бүгінде транзиттік және экспорттық әлеуетті арттыруға зор үлес қосып отыр. Айлақтан тек Қазақстанның ғана емес, Қытай мен Орталық Азия елдерінің тауарлары Еуропаға тасымалданып жатыр. Сегодня порт обладает четырьмя причалами. Бүгінгі таңда портта 4 айлақ бар, және тәулігіне 8 паром қабылдай алады. Қуаттылығы жылына 6 миллион. Әрине, бұл көлемге әлі қол жеткізбедік. Себебі қазір біз даму сатысындамыз. 2018 жылы шамамен 1,6 миллион тонна жүк өңделді. Ал биылғы жыл бойынша бүгінге дейін ол көрсеткіш миллионға жетті. Жыл соңына дейін көрсеткіштің қалай өсетінін әлі көреміз. Құрық порты Транскаспий халықаралық көлік дәлізінің ең маңызды бөлігі. Ол тиімді жұмыс істесе, Қазақстанның халықаралық сауда қатынасы жақсарады. Сондықтан жүк ағынын тоқтаусыз жүзеге асыру міндеті тұр. 2018 жылы аталмыш портта 8382 контейнер тиеп түсірілген болса, биылғы жылдың 8 айында көрсеткіш 7458. Жыл сайын тасымалданатын контейнер саны артып келеді. Общая суммарная мощность там казанских портов, это Ақтауский порт наш, там северный терминал. Ақтау және құрық порттарының жалпы қуаттылығы шамамен 26 миллионға жуық. Бүгінгі таңда біздің порттардың жүктемесі 25%-ға жуық. Сондықтан біздің орта дәлізді дамыту жөніндегі бастамамыз осыған бағытталған. Бұл қуаттылықты мүмкіндігінше жүктеу керек. Бізде теміржолмен жүктеу шамамен 50%-ды құрайды. Яғни Қазақстанда салынған инфрақұрылымның өсу перспективасы 2 және 3 есе көп. Демек бүгінде Қазақстанның алдында тұрған міндеті бұл жүкті табу және оны тасымалдай бастау. Соңғы 10 жылда Қытай мен Еуропа арасындағы тауар айналымы 2 есе өскен. Алдағы 10 жылда да көрсеткіштің артуы байқалады, деп отыр сарапшылар. Сондықтан оған порттардың әлеуеті мен мүмкіндігі дайын болу керек. Нарықтың өз заңы бар. Ол үнемі өзгерісті әрі дамуды қажет етеді. Ал аталмыш порттардың Қазақстанның көлік инфрақұрылымында алар орны ерекше.